Түркістан облысында бірге жоба қолға алынды. Бугаз қондырғысының баламасы Қазақстан тұрмақ тымыды елдерінде жоқ, дейді мамандар. Ал аталған жобаны іске асыру үшін үш аймақ белгіленген. Олар Төлеби, Сайрам, Ордабасы аудандары. Ал олардың ішінен техникалық себептері бойынша Төлеби ауданы таңдалып алынған. Салынғалы отырған жаңа қондырғы төңірекке экологиялық зиян келтірмейді, дейді сала мамандары. Данная площадка выбрана. Бұл аймақты таңдап алуымыздың да бірнеше себебі бар. Мәселен, Шымкенттегі қосалқы станцияға да жақын. Екіншіден, осы жерден 27 шақырым қашықтықта газ құбыры орналасқан. Бұл жобаны іске қосуда үлкен септігін тигізеді. Ал ең басты себептерінің бірі су ресурсының қолжетімділігі. Бұл тұрғыда бізге таңдалып алған жерге өте жақын орналасқан су қоймасын атап айта аламыз. Жаңа жобаның құрылысы 2024 жылы басталады. Құрылыс жұмысы кезінде 2000-нан астам жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Ал жоба іске қосылғаннан кейін шамамен 200-ге жуық адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Қазіргі уақытта газ құбырының магистральдық желілеріне қосуға қажетті техникалық шарттарды және Кегок акционерлік қоғамы электр желілеріне қосуға қуат беру схемасын ала отырып, алдын ала техникалық экономикалық негіздеме әзірленіп қойған. Жобаның жүзеге асуы өңірдің дамуына оң әсерін тигізеді. Құрылыс кезінде 2000-ға жуық жұмыс орны ашылады. Пайдалану кезінде 200-ден аса тұрақты жұмыс орны ашылады. Жобаны жүзеге асырудағы басым бағытты бірі тауарлар мен жұмыстарды сатып алуда жергілікті қамту үлесін артыру. Компания жылына 5 миллиард киловатт сағатын астам электр энергиясын өндіреді. Самұрық қазына акционерлік қоғамы басқарма төрағасы мен облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев станцияның іргетасын қалап салтанатты түрде естелік капсуласын салды. Жалпы бу газ қондырғысының күші сағатына 1000 мегабайтты құрайды. Жобаны іске асырудың болжамды құны 722 миллиардтан асады. Ал станцияның құрылыс жұмысы 2026 жылы аяқталады деп күтіліп отыр. Біздің облысымыз қашанда энергия қуат жағынан тапшы болған. Энергия дефицитіне дейді ол. Жалпы біздің облысымызда тұтынатын электроэнергияның мощности 220 мегаватт. Оның 80% біз басқа облыстардан аламыз. Оның ішінде мына Екібастұздан келетін сол жаққа қарай сол жақтан аламыз. Сол жаққа тәуелді деп айтуға болады. Сосын бағасы да өте жоғары. Сол электр қуатының тапшылығынан бізде көптеген өндірістер дамымай жатыр. Көбінесе облыста жаңағы кіші шағын бизнес, жаңа үлкен заводтар, үлкен кәсіпорындар дамымай жатыр. Оның бәрі сол электр энергияға байланысты. Міне соның шешу үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен өзінің жолдауында айтқан бұл станцияны салу керек. Именно оңтүстік өңірде салу керек деп тапсырма берген. Міне көп уақыт өткен жоқ. Қазір мына үкіметтің қолдауымен, Самұрық қазына қорының қолдауымен іске асқалы жатыр. Бүгін үлкен қуаныш Түркістан облысы тұрғындары үшін. Сондықтан сіздерді құттықтаймын. Аталған жоба кәсіпкерлер үшін де оңтайлы болмақ, себебі нысан іске қосылғаннан кейін ірі бизнеспен айналысуға ниетті жандар тек Түркістан облысында ғана емес, жақын аймақтарда да зауыт немесе басқа да кәсіпорындарды еш қиындықсыз сала алады. Мына жерден үлкен бір бастама көтеріліп жатыр екен. Электр энергиясын шығару оны тек қана Төлеби аудандық ағында ғана қамтамасыз етіп қалу емес, бүкіл Түркістан облысын қамтамасыз ететіндей тірлік жасалынады. Бұл енді Төлеби ауданы үшін өте бір жақсы бастама деп ойлаймын. Себебі қаншама халық жұмыспен қамтылады. Жұмыс орындары тек қана осымен ғана шектеліп қоймайды. Осыдан электр энергиясын алған нешеме қаншама кәсіпорындар ашылады деп ойлаймыз. Сол кәсіпорындар елге қызмет жасай береді. Түркістан облысының көркеюіне, еліміздің көркеюіне, бүкіл Қазақстанның көркеюіне үлкен бір қамқорлық күш болады ғой деп ойлаймын. Бұл сонда газ бен суды қыздырады. Буымен турбиналандырғаннан кейін бұл тоқ шығарады. Тоқ шығаратын көлемі 1000 мегаваттқа дейін. Халыққа тұрақты электр энергия. Одан кейін ертеңгі күні болашақта бізге облыс бойынша келетін инвесторлар, завод немесе тағы басқа қандай да болса производство қоямыз десе, оларға электр энергиясы уже барды, жеткілікті болады.
Қазір өңірге қажетті электр қуаты 320 мегабайт болса, аталған жоба арқылы қажеттіліктен 3 есе артық электр өндіріледі деген жоспар бар. Нәтижесінде облыс аумағы энергия тапшылығынан құтылып, өзге аймақтарды да қамтамасыз етеді. Айта кетейік, аталған жоба Қазақстан Республикасы президенті жолдауы аясында жүзеге асырылып отыр. Гүлдәнә Дәурен, Ерланбек Саидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.